Тәкаппар сарғалдақ, орман іші жап-жасыл, күн көк жүзінде күлімдеп тұр. Көктем жаңбырынан кейін сарғалдақ бой көтеріп өсіп шығады. Өзінің сұлулығын барлығына көрсеткісі келеді. Ешкімді менсінбейді, қасынан орын бермей шөптердің барлығын аулақ өсіреді. Уақыт өте келе бойы барлық шөптерден ұзын болып өседі. Менің түсім сары, күн секілді, жасыл шөптердің арасынан мен жарқырап көрінемін. Мен өте сұлумын, дейді өзіне өзі. Бойым тағы өссе екен, мен күнге жетемін. Күн сәулесінен шаш өремін. Бұлттан өзіме көйлек тігемін деп және мақтанады. Мұны естіген бұлт ашуланып, нөсерін төгіп-төгіп жібереді. Маңайындағы аласа шөптердің барлығы қаулап өсе түседі. Күн өзінің ыстық лебімен күйдіре бастайды. Шөптердің барлығы бой көтеріп, сарғалдаққа нәр боларлық су жібермей, өздері таусып қояды. Уақыт өте келе жаз болады. Сарғалдақ өзінің бойын көтере алмай әрең тұр. Шөлге зәру болып, бір жұтым су таппай қояды. Күн онан сайын ысығанымен қыздыра бастайды. Сарғалдақтың бойы ұзын болып, көлеңке таппай әбден қиналады. Тамыз айы басталды. Жел соғып жатыр. Өзінің қателігін кеш түсінген сарғалдақ қатты өкінеді. Өзінің денесін көтере алмай, гүлдері түсіп, жерге жығылып құлайды. Қалған шөптер бой алып, күннің бетін жауып, сарғалдаққа күн сәулесі де бұйырмай, соңында қурап қалады.